Мұндай сынақ түрі жыл сайын еліміздің әр аймағында өткізіледі. Негізгі мақсат лаңкестіктің жолын кесу, қоғам мен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету міндеті келетін бүркіт арнайы жасағы мүшелерінің дайындығын шыңдау. Жалпы бөлімше құрамында барлық талапқа сай келетін офицерлер мен келісімшарт негізіндегі әскерилер қызмет етіп жатыр. Ал ерлік пен кәсіби шеберліктің нышанын білдіретін күрең беретті иелену әр сарбаз үшін үлкен жетістік. Бұл шара екі кезеңнен өтті. Алғашқысында әскери қызметшілер ұрыс нормативтерімен арнайы жаттығудан сынақ тапсырса, екінші кезеңде 75 шақырымнан тұратын қашықтықты меңгерді. Оның ішінде судан өту, асық қаруын пайдалану секілді өзге де талаптар бар. Ал қоян-қолтық ұрысқа қатысу ең негізгі шарт саналады. Мұнда әрбір үміткер әр 3 минут сайын ауысатын қарсыластарын жеңу қажет. Олардың арасында бүркіт жасағының тәжірибелі жауынгерлері де бар. Бізде күрең береттің бұл қайсарлықтың белгісі. А кеуде белгісі ол өзінің кәсіби шеберлігінің нышаны болып саналады. Сондықтан күрең берет алу мен кеуде белгісін алу бізге біздің жасақ жауынгерлеріне үлкен абырой. Жерде шетелдерде мынау 3 жыл оқу жаттығуында алған дәрістерін, білімдерін, өнерлерін осы сынақта олар дәлелдейді. Өтетіндер өтеді, өтпейтіндері келесі жылға үміткер болады. Биылғы сынаққа қатысуға 102 адам ниет білдірген. Барлығы да екі кезеңнен тұратын түрлі тапсырманы орындап, тек 9-ы ғана топ жарды. Помимо физических данных, конечно, необходима морально-психологическая подготовка. Мұнда жауынгердің осы салаға дайындығы ғана емес, оның моральды-психологиялық әзірлігі де үлкен маңызға ие. Шұғыл шешім қабылдау кезінде де рөл атқарады. Ең бастысы бұл мәртебе үлкен құрмет, бірақ жауапкершілігі де зор болады. Күрең беретке қол жеткізу сынға түскендер үшін үлкен мәртебе. Сүрінбей өткендерге күрең берет пен әскери жиде тапсырылды. Олар енді еліміздің арнайы жасағындағы ең мықты мамандардың қатарына енді. Ең қиын әрі ауыр тапсырмалар жүктелетін болады. Жігіттер өмірлерін қатерге тіге отырып, арнайы тапсырмаларды орындайды. Ал биылғы шараның Ақтөбеде өтуі жергілікті жердегі техникалық базаның тиісті деңгейде екенін білдіреді. Әрі жаттығуға қатысушылар үшін барлық жағдай жасалған. Конституция бойынша барлық азаматтар Қазақстанда өз құқықтары бар адамдардың. Сол құқықтарын сақтау үшін сіздердің жұмыстарыңыз өте жоғары. Барлық арнайы бөлімдер осы біздің мемлекетте бейбітшілікті орнату үшін, ішкі тәртіпті орнату үшін жасап жатқан қызметтеріңіз өте жоғары. Сондықтан жергілікті атқару органдарының атынан және де жергілікті халықтың атынан сіздерге алғысымды білдіргім келеді. Бүгінгі таңда ел бойынша күрең беретті 100-ден аса әскери қызметші иеленген. Келесі сынақ еліміздің өзге өңірінде өтетін болады. Анурбек Мырзатайұлы, Николай Сырбов, Орынбасар Дауқұлов, Ақтөбе телеарнасы.